Ve fa'ilen bi fi'lihi. Allah Teala istiyuşu. Kalasa jambır jaudırat, kalasa kar jaudırat, kalasa kıs kılat, kalasa jaz kılat. Kalasa bülüydü bakıttı kılat, bülüydü bakıtsız kılat. Ve fi'lu fi sifatun fil azı. Alende olsa Allah'ın isi ol ejelden. Ol bizden payda boluğumuz ben katıstı boldı deyip aytılmaydı. Vel fa'ilu huve Allahu Teala. Енді бұның ал істеуші ол Алла Тағала дейді. Енді осы арада бір түсініп кететін жағдай мына нәрсе. Мысалы, не себепті Алла Тағаланың іс әрекет сипаттарын, фиғли сипаттарды кейіннен пайда болды деудің тұжырымдамасы не? Сонда мынадай олар қорытынды түйеді. Егер Алла Тағала халық болу үшін дейді, міндетті түрде жаратылған нәрсе болу керек дейді. Ал біз әлемнің кейіннен пайда болғандығын мойындаймыз. Демек, әлемнің кейіннен пайда болғанға дейін Алла Тағала еш нәрсені жаратпай былай шетінде жұмыссыз тұрды ма дейді. Бұлай деуге болмайды деп олар пайымдайды. Сондықтан да олар айтады, бұл әлемді Алла жаратқан кезде барып, біз оны жаратушы деп таныдық. Ал енді әлем болмай тұрғанда не жаратушы болмады ма десең, әлемнен алдын бір жаратылыс бар еді дейді. Ал ол жаратылыс болмай тұрғанда ше деген теорияға кірді бұлар. Сондықтан әхлі сүнна вал жамаға ғалымдары басты қатырмай не деді? Алла Тағала еш нәрсе жоқ кезде жаратушы деп таныды. Еш нәрсе жоқ кезде ол естуші еді. Еш нәрсе жоқ кезде ол рызық беруші еді. Сондықтан жаратылысқа Алла Тағаланың сипатын қатыстыруға болмайды. Осы нәрсені имамның айтып жатқан нәрсесі осы. Уәл фиғлу сифатун фил азал. Ал енді Алланың ісі ол ежелден бар Алланың сипаты ол. Сондықтан сипат деген нәрсені түсініп алуымыз керек. Зат деген нәрсені түсініп алуымыз керек. Мысалы, біздің әдемілігіміз, көркіміз, бұның бәрі біздің сипатымыз болып келеді. Күшті болуымыз, әлсіз болуымыз, ілімді болуымыз, ілімсіз болуымыз, бұның бәрі біздің сипаттар, бірақ ол біздің зат емес. Яғни біздің неміз? Дене мүшеміз емес. Сондықтан мысалы біз адам естиді, көреді десек, бұның барлығы сипаттар. Мен көзі бар, құлағы бар деп жатқан жоқ. Яғни сол мүшелердің ісі ол сипаттары болады. Уәл мафхулу махлуқун. Ал жасалған нәрсе, мысалы әлем болмаса сіздер мен біз жаратылған нәрсеміз. Былайша айтқанда Алла сіздер мен бізді жаратты. Енді Алланың жаратуы ежелден болады да басталусыз. Өйткені Алланың есім сипаттары не? Қадим ежелден. Кейіннен пайда болды деп айтылмайды. Ал жаратылған біздер ол кейіннен пайда болған болып есептелеміз. Ва фиғлуллахи тағала ғайру махлуқин. Сондықтан Алла Тағаланың ісі ол махлуқ емес. Яғни махлуқ деген сөз жаратылмаған. Махлуқ деген сөздің негізгі мағынасы жаратылған деген сөзді білдіреді. Ал Алла Тағаланың іс әрекеті, сипаттары ол кейіннен пайда болады, жоқ болу деген нәрсемен сипатталмайды.